Саламатсыздар ма? Рамадан қосылғандар. Бүгін біз сіздерменен сөзбе сабағының жаңа бір сабағын бастаймыз. Топ старсталары маған кімдер сабақта отыр, кімдер сабақта белгілеп беріңіздер. Қазіргі уақытта 15 адам отыр менде. Группада бізде жалпы қанша адам болу керек еді? 26. 26 адам, иә? 9 адам жоқ. Мүмкін қазір қосылып қалатын шығар, бір адам қосылды. Біз сабағымызды бастай берейік сіздерменен. Өткен жолы дәрісте мен сіздерге білім, ғылым, техника және технологиялар мәселесін айтқан болатынмын. Біздегі қарастырылған мәселелер бойынша сіздер сырыспы тапсырмаларын үйде қарастырып, соның ішінде осы ғылым техниканың және технологияның дамуы жалпы философияда қалай қарастырылады, осы мәселені қарастырған ғалымдардың еңбегі, ғалымдардың айтқан, философтардың айтқан ойлары, көзқарастары сіздер осы ортада отырып бөлісулеріңіз керек. Үйге берілген тапсырма бойынша сіздер жеке айтылған ғалымдардың ойлары және олардың еңбектері, соның ішінде синтизм және антисинтизм терминімен жұмыс істеп, осы мәселе бойынша жаңағы ой бөлісулеріңіз керек. Кәні, так, 18 адам қосылған екен, кәні кім сөйлейді? Сабағымызды бастайық. Мен айтсам ба? Жақсы. Техника философиясы жайында баш айтып кейін деген. Техника философиясы негізінен техника сөзін техника термині негізі грек немесе латын тілдерінен аударылған. Оның мағынасы негізінен өнер, ағаш шеберінің өнері, шеберлік деген мағынаны береді. Негізінен техника философиясы ол адам ойымен адам дамуымен жеке байланысты болады. Және де техника философиясы екі оппозициялық мағынада қолданылады. Біріншіден ол қызметтің жасанды материалдық құралдарының, яғни артефактілердің жиынтығы ретінде, ал екіншісінде жұмыс жасай білудің жиынтығы ретінде болады. Және де осы техника философиясы ол баша осы техникаларды дамыту арқылы адам өміріне қолайлы табиғатты тану арқылы және табиғатта өзіне пайдалы заттарды алу арқылы қолданылады. Техника философиясы адамзатқа қаншалықты көмек берсе де негізінен қанша көмек берсе де оның зияны екі есе көп болып келеді. Мысалға айта кетсек, бір техника жасау үшін табиғатта көп деген пайдалы қазбалар кетеді. Және де техника дамыған сайын техника жұмыс жасаған сайын адам көп қажеттілік керек болмай, адам тек қана бір жұмыс жасау арқылы техниканы басқарып отырып арқылы ғана адам несі жұмыс істеу бағасы күрт төмендей бастады. Және де ғалымдардың көптеген айтқандарына байланысты ағылшын позитиві Рассел ол негізінен ғылым мен техника өзімен тығыз байланысты. Олар ғылым дамыған сайын техникада дамиды деп айтады. Бірақ та оның теріс жағын қарап өтсек, техника дамыған сайын адамзатта әскери техника дамиды және де ол ядролық үлкен соғысқа әкеледі деп айтып кеткен еді. Осы рациалдың да пікірі бойынша адамзаттың өркениеттің дамыған сайын өмірі жаңағы шекарасы шектеліп, не дейді? Осы өркениеттегі техникалық жаңағы бір бөлшек ретінде
табиғи өмірін шектейді деген ой айтқан екен, иә? Жақсы. Техника мәселесіне байланысты қандай афоризмдер білесіз тағы да? Осы ғалымдардың айтқан ойларымен. Технологиялар, ғылымға қатысты. Жақсы ойлады, дайындалып отырмыз. Келесі бала. Келесі кім сөйлейді? Мен айтайыншы. Жақсы, сәтті күн. Кезінде, кезінде техника философиясын неміс философтары Карл Ясперс пен Марти Хайдегер зерттеген болатын. Олар техниканың адам өміріне деген, адам өмірін жақсартудағы, уақытын тиімділігін арттырудағы арттыруын қараған болатын. Ал екінші жағынан сол техникалардың адам өміріне зияндылығын айтқан болатын. Карл Ясперстің пікірінше, техника ол адамды табиғат сенімінен босату десе, Мартин Хайдегер ол техника ол адамды адам өмірі жоюы емес, ол адам өмірін керісінше өзгертуі деп айтқан болатын. Техника ол білім ойлау арқылы тұжырымдалған нақты білім арқылы тұжырымдалған нақты ғылыми. Яғни техникадағы барлық практика іс жүзінде ғылым негізінде дәлелденген болды, иә? Ары қарай. Біздің қазақ қоғамындағы техниканың көне заманынан дамуы болды ма? Мысал ретінде сіз қандай дәлелдер келтіре аласыз? Осы көшпенділердің қазақ даласындағы. Көне заманда бізде көне заманда олар орақпен орап, қолмен істеген жұмыстарды қазіргі кезде машина арқылы істейді. Машина барлық үшін жұмыс атқарады. Балалар, именно біздің қоғамда, біздің осы қазақтың осы көшпелі өркениеті, яғни жалпы дала халқының көшпелі өркениетінде техниканың көне заманнан болғандығы туралы қандай деректерді айта аласыздар? Кім жауап береді? Кімдерде жауап бар? Руслан? Нақтырақ, дәлелдер. Осы көшпелі қазақтар қалай айтылады? Көне заманнан металлургиямен айналыса білді ма? Иә. Олар сақтар дәуірінде металлургиямен айналысқан болатын. Темірді өңдей білді, иә? Соның нәтижесінде қандай бұйымдарды атауымызға болады? Дилдері, аң стилі. Аң стиліндегі өте хас шеберлердің шеберлігін көреміз, иә? Аң стилімен жасалынған әртүрлі бұйымдардың сосын. Орақ, шалғы. Дұрыс айтасыз, біздің даламызда орақ, шалғы. Ағаш тұсаулардың құлық, кереге, сондай киіз үйге қажетті аспап жат жасаған болатын. Өзінің баспанасын салуы, мысалы, соғыс қару жарақтарының болуы, міне осының барлығы белгілі бір техникалық әдістің, технологияның дамығандығын көрсетеді екен, иә? Тағы кімде қандай пікір бар? Әшекей бұйымдар істеген. Әшекей бұйымдар істеген, иә? Жақсы, оны айтып жатырмыз. Сосын тағы? Және де әшекей бұйым жасайтын, яғни сақина, жүзік, алқа секілді әшекей бұйымдар жасайтын баяғыда қазақ заманында, баяғыда сондай мен айналысатын адамдар болған болатын. Жақсы. Яғни бұл барлығы ненің дәлелі? Яғни біздің даламызда да техника мен технологияның, яғни нақты тәжірибе іс жүзінде дәлелденген белгілі бір технологиялардың болғандығы. Иә? Олардың жаңағы аттың
мынау ер тоқыма, ауыздығы, жаңағы қағасы сияқты заттардың дайындалуы, аттың өзін меңгеруі, кеңістікті меңгеруі, міне осының барлығы біздегі көне өркениеттің дәлелі екен. Жақсы, арғарай жұмысымыз дайын жалғастырайық. Жалпы осы техниканың дамуына байланысты ғалымдар қандай кезеңдерді көрсетеді? Техниканың және технологияның дамуына байланысты философияда ғалымдар қандай кезеңдерді көрсетеді? Жақсы, Амина. Жалпы техника мен білімнің қалыптасуына негізгі үш кезең бар. Бірінші кезең ол 18-ші ғасырдағы 1620 мен 1750 жылдар арасындағы кезең. Яғни бұл кезеңде бұрынғыны қайталау және көтерілу кезеңі болып саналады. Ал екінші кезең ол ғылымдардың дифференциалдық кезеңі болып табылады. Жалпы ол кезеңде ғылымдардың бөлшектенуі және жаңа ғылымдардың пайда болу кезеңі болып табылады. Ал жалпы үшінші кезең ол техника мен өнер арасындағы жақындығы болып табылады. Яғни осы үшінші кезеңде барлық техника мен жаңа ғылымдар пайда бола бастады және қайта өркендеген болады. Амина, Томас Кун осы кезеңді қалай көрсетеді? Томас Кун жалпы осы үш кезеңге бөледі. Интернализм, сосын екінші кезең позитивизм. Жоқ, өзінің еңбегінде, өзінің мынау парадигма мәселесіне байланысты жасаған дәлелінде қандай кезеңдерді көрсетеді? Қандай кезеңді көрсетеді? Екі кезеңге бөлген болатын, ғылымға дейінгі кезең және ғылыми кезең деп екі кезеңге бөлген болатын. Және соның ішінде қалыпты және дағдарысты жағдай деп, иә? Қалыпты дамуға. Ол ғылыми кезеңді екіге бөлген болатын. Жақсы. Сосын тағы Карл Ясперс қалай көрсетеді? Карл Ясперстің еңбегінде. Карл Ясперстің еңбегінде қалай көрсетеді? Жалпы философияда негізінен бірнеше кезең көрсетілген ғой. Мынау қайта өрлеу дәуіріне дейінгі кезең, яғни 15-ші ғасырға дейінгі кезең. 15-ші ғасырда жаңағы Леонардо да Винчидің өткен жолы біз сіздерге айтып едім ғой. Мынау жалпы техника, технология саласындағы, сурет өнері саласындағы жасаған жетістіктер нәтижесінде орта ғасырлық жаңағы бір діни көзқарастың айналасында қалған қоғамдағы бір тұрақтанып қалған ортада серпіліс болғандығын. Сондықтан да Винчиді жалпы техника философиясында пионер деп атайтындығын өткен жолмен сіздерге айтып едім ғой. Одан кейінгі қазіргі ғылымның қалыптаса бастауы 16-шы ғасырдан басталады. Ал классикалық ғылым және техника сатысын біз 19-шы ғасырдан бастаймыз. Жаңағы ішкі жану двигателінің пайда болуы және алғашқы жаңағы машиналардың, станоктардың кең дамып, жаңағы бу машиналарының жұмыс жасай бастаған кезеңі деп. Бұрынғы қолмен жасайтын еңбектің барлығы енді белгілі бір немен жасалынды? Техника мен машинаның. Жақсы, әр қарай жалпы осы техника философиясында синтезм және антисинтезм қозғалысының бар екендігін, көзқарасының бар екендігін білеміз. Қане, кім сөйлейді? Осы сөйлеңіз. Жалпы синтезм дегеніміз ол ғылым мен техниканың дамуына жарқын болашақ көру, яғни адамзат қоғамдағы барлық проблемаларды ғылым мен техникамен шешу болып табылады. Ал антисинтезм ол керісінше, яғни ғылым мен техниканың технологияның дамуына байланысты адамның өміріне зиянды әсерін тигізеді деген ұстанады. Яғни ол техниканың маңызын жоққа шығаратын ілім болып табылады.
жалпы техниканың қоғамдағы кері әсерін Манфорд 1934 жылы өзінің «Техника және өркениет» кітабында арнайы көтерген болатын. Ол осы кітап бойынша 30 жыл өткеннен кейін 1964 жылы өзінің «Әлем машинасы» туралында кітабында Манфорд адам жасаушы емес, яғни ойлайтын құбылыс деп айтады, ал машина ол керісінше оны орындайды деп айтқан болатын. Жақсы. Осы антисемитизм бағытын ұстанушылардың пікірі бойынша қазіргі қоғамда тұрмыстық техниканың дамуына байланысты адам өмірінің мәні қалай өзгерді? Адина? Адамдардың өмірі ол керісінше басқаша, яғни техника адам орнына барлық маңызды істерін өзі жасайтын болған. Яғни, мысалы, үй шаруасында немесе тұрмыстық техникада барлығы машина орындайды. Машинаның көмегімен қазіргі, мысалы, үйді тазалау, кірді жуу, тамақ пісіру деген сияқты процестердің барлығы күнделікті үйдегі, иә? Олар жаңағы қол еңбегінен емес автоматтандырылған тұрмыс техникасының көмегімен жасалынады екен. Жақсы, рахмет. Міне осы процестердің, яғни тұрмыстық техниканың дамуы адамның өміріне жалпы қазіргі уақытта қалай әсер етіп отыр? Бұл туралы жалпы қандай пікірлер бар? Мысалы, электроэнергиясы жаңа қатты дауылда немесе бір нөсер кезінде қаламызда өшіп қалады, иә? Қайтадан қосылғанға дейін біз нені сезінеміз? Біз нені сезінеміз? Қане, кім сөйлейді? Өз пікірлеріңізді айтыңыздар, ойларыңызды. Сіз далаға шығып, мысалы, Тұрмыстық техниканың үйлерді дамуы адамдарға керісінше зиян беруде. Мысалы ретінде обычный пылесос ұсталатын болса, немесе кір жуғыш деген заттарды алатын болса, бұрында адамдар өздерінің кірін жуу үшін, үйлерін тазалау үшін, ретке әкелу үшін көп әрекеттер жасаушы еді. Ол өзінің денсаулығын, бірінші денсаулығына пайдалы етіп, өйткені адамға көп қимыл істеу және жасау керек. Ал қазіргі техниканың дамуымен адамдар көбінесе еріншек болып бара жатыр. Және де қазіргі адаммен бір 50 жылдағы, 30 жылдағы адам салыстыратын болсақ, орташа салмақ, қазіргі адамның орташа салмағы 50 жылдағы, 30 жылдан бұрынғы адамнан өте көп. Және де өзімізге керекті және де ақпараттарды айта келетін болсақ, мысалы электр тоғынды қазіргі адамдар қайдан келетінін білмейді, бірақ та оны көптеген мөлшерде қолданады. Ол да техниканың дамуымен келген зат. Егер де адамдар светті бір сағатқа, екі сағатқа өшірсе, ол өздерінің кәдімгіде бір стресс алып, соған уайымдайды. Қазіргі заман техникасы өмір сүруге үйренбеген. Қазіргі адамдар бұрынғыдай техникасы өмір сүруге үйренбеген. Және де, мен ойлаймын, біздің өркениеттің негізгі энергия көзі болатын, мысалы, электр энергиясының өзі, өшетін болса, бізде жалпы, мысалы, телефонымыздың қуатының бітуінен бастап, қаншама қиындықтар туындап кететін, иә? Арға ойыңызды қорытындылаңыз, Бексұлтан. Бір жағынан қараған кезінде техниканың дамуы бізге өмірімізді ыңғайлы қылғанмен, бірақ та адам денсаулығына көп деген зияндары көп. Жақсы, енді сіздерге мынандай бір сұрақ.
Но рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша қазір Қазақстанның үшінші жаңғыруы деген жаңа үлкен жұмыс жүргізіліп жатыр. Жалпы қазақ тілінің қазақ тілді контенттердің мынау ақпараттық технологияларда кеңінен қолданылуы үшін біз қазір мынау жалпы қазақ тіліндегі біздің төл әріптеріміздің қолданылуына байланысты клавиатураны өзгерту, латын қарпын енгізу мәселесінде біз қазір үлкен жұмыс істеп жатыр екенбіз. Сіздердің ойларыңыз қандай? Сіздердің ойларыңыз қандай? Мынау білім ақпарат саласында жалпы қазақ тілінің дамуына байланысты. Кәде, кім өз ойларыңызды білдіріңіздер? Ол сәлеметсіз. Латын қарпын қолдану ол бірінші жаңа Ахмет Байтұрсыновтың жасап беріп кеткен әрпесіне сәйкестендіріледі және ол латын қарпы мысалға көп түркі тілдес елдер мысалға Өзбекстан, Түркия, Тәжікстан барлығы олар латынша жазады. Тілдері басқа болғанмен жазуы латынша оларды. Сол себепті де мен ойым сол латын қарпіне көшу ол жаңағы дамыған елдердің қатарына кіріп, түркі тілдес елдер бір-біріне сөйлесуі, тілдесуі оңай болады сияқты деп ойлаймын өз басым. Және сонымен қатар тағы кімде қандай пікір бар? Мен Бекзаттың пікірімен келісемін. Ол рухани мынау бір ортақ түркі әлемін құруға байланысты мәселе. Тағы да кімде қандай ой бар? Осы егер де біз латын тіліне аударатын болсақ, тілімізді латын тілі деген дамыған елдер, мысалы жаңағы Бекзат айтып кеткен сияқты түрік мемлекеттермен түсініспеушілік оңай. Және де өткен олар біздің ата бабамыз түпкі тамырымыз бір. Ал егер де ғылыми жағынан келетін болсақ, ақпараттық жағынан келетін болсақ, қазіргі көптеген елдер, дамыған елдер, мысалы Америка, Англия елдері өздерінің бұрынғы латын әрпін пайдаланады. Және де олар біздің тілді үйренуге, ақпаратпен алмасуға оңай болады деп есептеймін. Өйткені қазір ағылшын тілі әлемдік тіл болғандықпен әріптерді латын тіліне кез оларға оңай, бізге де оңай болу керек оқу үшін. Жақсы. Яғни біздің төл әріптеріміздің мынау виртуалды әлемде иероглиф болмай танылуы және қазақ тілінің дамуының жаңа белесі осы латын қарпын мынау компьютер искусственный интеллект дейміз ғой, жасанды интеллекттің тануы және компьютердің клавиатурасына оңды орналастыру мәселесі қазіргі уақытта өте актуалды болып тұрған, сіздер білесіздер, иә? Жақсы, енді ойымызды қорытындылайық. Жақсы, жалпы осы технократизм, яғни техниканың дамуының күшеюі, мына автомобильдер, тұрмыстық техникалар, ақпараттық техникалар мен технологиялардың дамуы жалпы адамзат қоғамын қандай бағытта өзгертуі мүмкін? Бұл туралы философиядағы синергетика ғылымы не дейді? Жалпы балалар қараңыз, техниканың дамуы қандай өзгешелікке алып келуі мүмкін алдағы болашақта? Қане, кім сөйлейді? Сәттіп әлте бір. Айта беріңіз, сәттіп әлте бір. Алдағы болашақта роботтар және машиналар пайда болады. Бұл ең біріншіден адамның жұмыссыздығына әкеп соғады. Өйткені бір робот қашама адамның жұмыс жасайды, ол қашама адамды жұмыстан стратегет. Және адамды қоғандық ортада тұлғалық қасиетінен айырыла бастайды. Оны бір жақсы, Бекзат. Мен бұл техниканың дамуы жаңағы сәтті күлге мен қосыламын, адамдарды жалқаулыққа алып келіп жатыр. Мысалы қазір көбінесе мысалға қару жарақты көргеннің өзінде мысалға қазіргі заманда ешкім қолына мысалы автомат алып соғыспайды, уже барлығы жаңағы истребительдер, ядро, атом бомбалармен жаңағы соғыс болады егер болатын жағдайда. Және адамдардың көбісі жұмыссыздыққа алып келеді.
технологиялардың дамуына қарап, біз міне мылтығалы соғысудың да керек жоқ. Мысалы, барып адамдар ортасына бір түшкіргеннің өзі, мысалы, сіздегі тұмаудың бір вирустарының өзі бүкіл әлемге қауіп төндіретін жағдайға алып келіп тұрғанын біз көріп отырмыз. Е, қазір пандемия жағдайында. Темір, ойыңызды қорытындылаңыз ал. Мен негізінен басқаша ой айтайын дегенім, осы сәттігүлдің алдағы уақытта роботтар пайда болады және де адам жұмыссыздығына әкеледі дейді. Иә, ол рас, бірақ та негізгі техниканың басты элементі адам болып табылады. Егер де техника, мысалы, бір робот жасау шықты, ол ары қарай өзі жеке дами алмайды. Оның өзінің инстинкттары, миы, жұмыс істеу миы болғанмен ол өзі ары қарай дами алмайды. Ол адам негізі ол адамның көмегі арқылы дами бастайды деген ой айттым деген негізі. Жақсы. Балалар, біраз дайындықтарыңыз бар екен, дегенмен аудиторияның жартысы әлі де болса, бұл тақырыпқа үнсіз отыр. Сондықтан осы тақырыптар қарай. Мен өзіміз. Нұрдәулет, ойыңызды айтыңыз. Техника философиясының көрнекті зерттеушісі неміс ғалымы Раб. Техника адам өмірін кеңейту және де дамыту қажеттілігінде пайда болды. Техника туралы білім 19-шы ғасырда қалыптасты. Техника Нұрдәулет, біздің уақытымыз аяқталды. Балалар, келесі тапсырмаларыңыз Қазақстанның 3-ші жаңғыртуындағы цифрлық технология. Яғни қазір үкіметті жалпыға мынау басқару саласын біздің цифрландыру қатты қолға алынғандығын сіздер білесіздер. Осы бағытта жасалынып жатқан жұмыс және оның болашақтағы перспективасы қандай? Міне осы мәселе бойынша сіздер келесі практика сабағына дайындалып келіңіздер. Содан кейін конспектілеріңізбен жалпы жаңағы сырс сабағы бойынша берілген тапсырманы қорытындылап аяқтаймыз. Сабаққа қатысқандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.